Сәлем, достар! Біздің каналға қош келдіңіздер! Біз бүгін осындай дәмді қатпарлы самса жасайтын боламыз. Біздің каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Керемет самсамыз үшін бізге слоеное тесто, ірімшік, жұмыртқа, яғни сарыуызы, және ұн қажет. Біздің каналымызда бұдан да бөлек керемет рецепттер көп. Самсамызға көшетін болсақ, қамырымыздың кішкене бөлігін кесіп аламыз және оны ұн себілген үстелдің үстіне жаямыз. Қамырымыздың ортасына біз ірімшік салдық, бірақ сіздер салмасын өзгерте берулеріңізге болады. Енді біз осы самсамызды духовкаға салып пісіреміз. Осындай қолжетімді ингредиенттерден бізде осындай қатпарлы, дәмді самса дайын болады. Жасап көрсеңіздер, еш өкінбейсіздер. Біздің каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет!